Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, құрметті әріптестер, Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында автожол жобаларын іске асыру жалғасуда. Мемлекеттік бағдарламаны іске асыру басталғаннан бері автожол саласында 2400 шақырым республикалық маңызы бар автожол салынды және қайта жаңғыртылды. Биыл 4400 шақырым жол қайта жаңғыртылады. Қарағандыдан Алматыға дейін және Ақтөбеден Ресей Федерациясы шекарасына дейін құрылыс жұмыстары басталады. Жыл соңында қайта жаңғыртылған 654 шақырым автожол қозғаласын ашу жоспарлануда. Республикалық маңызы бар 1600 шақырым автожол жөнделеді. Автомобиль жолдарын күтіп ұстауы үшін және сақтауын қамтамасыз ету мақсатында ақы алу жүйесін енгізу жалғасуда. Биыл қаңтар айын соңында жалпы ұзақтығы 471 шақырым болатын Алматы-Харгос, Алматы-Қапшығай және Астана-Теміртау жол учаскелерінде ақы алу жүйесін толық іске қосылды. Жалпы 2019 жылдың соңында ақылы учаскелерден түсетін жыл сайынғы қаржы шамамен 5 миллиард 400 миллион теңгені құрайды. Келесі жылы ақы алу жүйесін тағы 5,5 шақырымға жүргізу жоспарлануда. 2022 жылдың соңына қарай ұзақтығы шамамен 6500 шақырым жол ақылы болады. Одан түсетін қаржы 40 миллиард теңгеге жетеді деген болжам бар. Бұл қаржы жолдың үзін-үзі күтіп ұстау режиміне етуге мүмкіндік береді. Бәсекеге қабілетін глобалды индексінде автомобиль жолдары жағдайын рейтингі статистикалық көрсеткішкілері бойынша 59-шы орында. Осыған байланысты аймақтарының инфрақұрылымды жүйелік дамыту бойынша мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында жергілікті автожолдары қаржыландыру 2018 жылы паритеттік негізге 156 теңгеге дейін жеткізілді. Ол 4000 шақырымнан астам жолды жөндеуге мүмкіндік берді. Биылдан бастап қымбат күрделі жобаларын сұйық ресайклинг әдісі бойынша өнімді орташа жөндеуге өтеміз. Жергілікті жолдарын дамытуға қосымша қаржы бөлуге қатысты мемлекет басшысының Нұр Отан партиясының съезінде берген тапсырмасын орындау аясында қаржыландыру жыл сайын 200 миллиард теңгеге артатын болады. Осындай қарқын келесі жылдарында да сақталды. Бұл 2025 жылға дейін шамамен 35 000 шақырым жолды жөндеуге және 95%-ке жергілікті маңызды бар автожолдарын жағдайын жақсартуға мүмкіндік береді. Азаматтық авиацияда көрсеткіштерден тұрақты өсімі байқалады. Мәселен, 2018 жылы транзиттік жолаушылар саны 900 000 адамға жетті. Бұл 2017 жылдан 45%-ке жоғары. 2020 жылы транзиттік авиажолаушылар саны 1 600 000 адамға жетеді деп отырмыз. Биыл бірінші жаңғыртуға мемлекет басшысының тапсырмасына бойынша тұңғыш ұлттық бюджетті төмен Fly Astana әуе компаниясын іске қосу жоспарлануда. Бірінші жылы Air Astana әуе компаниясымен салыстырғанда 1 000 000-ға жуық жолаушыны есе төмен бағамен тасымалдау жоспарлануда. Сондай ақ мемлекет басшысының тапсырмасын іске асыру аясында министрлік биыл Air Astana әуе компаниясымен бірлесіп Токио, Нью-Йорк, Шанхай бағыттарына және әлемнің басқа да ірі қалаларына әуе қатынастарын ашу шараларын қабылдатын болады. Биыл біз ақшқа ұшу үшін аккредиттеу рәсімдерін бастаймыз. Министрлік Қазақстан мен ақш арасында әуе қатынасы туралы үкіметаралық келісім жобасының даярдалады. Оған биыл наурыз айында қол қою жоспарлануда. Жылумен сумен жабдықтау және су тарту жүйелерін жаңғырту саласында бюджеттік кредиттеу және субсидиялау механизмдері іске асырылып жатыр. Мемлекет бағдарлама басталғаны бері 230 миллиард теңгенің 404 жобасы іске асырылды. 3259 шақырым жылумен сумен жабдықтау және су тарту 24 қазандық 71 басқа құрылыс нысандары салынды. Қабылдаған шаралардан нәтижесі 2015 жылдан бері жүйелерден тозу 67%-тен 50
7%-ке дейін төмендеді. 2019 жылы 170 шақырым инженерлік инфрақұрылымды қайта жаңғыртуға және салуға 37 миллиард 100 миллион теңге көзделген. Бұдан бөлек министрлік әкімдіктермен бірлесіп, сумен жабдықтау және су тарту саларындағы жабыларының тізімін жасады. Сумен жабдықтаудың және су тартудың өзекті проблемаларын шешу үшін жыл сайын қосымша 20 миллиард теңге бөлінетін болады. Жобаларды іске асырудың нәтижесі 2025 жылға қарай қала халқы 100% орталықтан сумен жабдықталады. Нұрлы жол бағдарламасын жүзеге асыру ел экономикасына әлеуметтік экономикалық әсерін тигізді. Көлік инфрақұрылымының жай-күйі жақсарды. Бұл республикалық автомобиль жолдарын, магистральдік темір жолдарын, логистикалық инфрақұрылымының өткізу қабілетін артырға мүмкіндік берді. Сондай-ақ, тұрғындар үшін көлікті қолжетімділікпен артты және бизнес үшін көлік шығындары төмендеді. Бұдан бөлек бағдарламаны іске асыру көлік салыстырғанда макроэкономикалық көрсеткіштердің қарқынын сақтап қана қоймай, сонымен қатар артыруға мүмкіндік берді. Тек өткен жылдың өзінде негізгі капиталға салынған инвестициялардың нақты өсімі 6,1%-ке өсіп, шамамен 1,5 триллион теңгені құрады. Бұл ретте көлік қызметкерлерінің көлемі 4,6%-ке, еңбек өнімділігі 3,4%-ке өсті. Көлік саласын дамыту бойынша алға қойылған міндеттерді одан әрі іске асыру 2025 жылға дейінгі Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасында көрініс табады. Әзірленетін бағдарлама аясында инфрақұрылымды дамытудың жаңа саясаты мындай қағидаттарға негізделген болады. Бірінші, облыстық және аудандық деңгейге баса назар аудара отырып, халықтың өмір сүру сапасын арттыру. Екінші, көлік түрлерін бірыңғай жүйеге біріктіру контекстінде көлік инфрақұрылымын дамыту. Үшінші, интеллектуалды технологияларға, цифрландыруға және жаһандық жүйелерге интеграциялауға негізделген шешімдерін бастамалады. Бүгін тұжырымдаманы әзірлеу жүргізуде және биыл наурыз айында қарауға ұсынылатын болады. Бағдарлама жобасы маусым айына дейін жасалады, мемлекеттік органдармен келісу тамыз айына дейін аяқталады, 42 айында республикалық бюджет комиссиясының және үкімет мүшелерінің қарауына енгіземіз. Назарыңызға рахмет.